Temu сайтынан берген сковородка наборым мен ойлағаннан да, мен күткеннен де керемет келді, қыздар. Дәл осылай сапалы, әдемі болып келеді деп мүлдем ойламадым. Осылай әртүрлі көлемдегі табалары, екі держателі және де осындай лопатка қосып салған екен. Қараңыздаршы, тап таза, әдемі болып, ешқандай сынбай, керемет келді. Бұл осы кодты жазып, 40 мың теңгелік купон арқылы алынған табалар. Сіздер де дәл осылай ала аласыздар. Ол үшін тек қана жаңа пайдаланушылар үшін ғана қолжетімді. Мінекей, бірден таңғы ас дайындап жібердім, сынап көрейін деп. Енді керемет екен, сапалары ешқандай да жабыспайды. Әдемі таңғы ас ішіп алдық. Және де сіздер де мен айтқан код арқылы теріп, 90 күн ішінде тауарды қайтара аласыздар. Ешқандай да доставкасіне ақша төлемейсіздер және де өздеріңіз ұнаған керемет заттарды ала аласыздар. Ең алдымен Темуды жүктеп, осы кодты жазып, іздеу жолағына, мінекей, қараңыздар, 40 мың теңгелік купон сіздерге берді. Осылай өздеріңізге ұнаған товарды ала аласыздар. Мен тапсырыс берген осы, қараңыздар, таба наборы өте сапалы келді. Және де Инстаграмдағы осылай сілтеме бөлімінен де Темуға өтіп, тапсырыс берсеңіздер болады. Дәл осылай 40 мың теңгелік купонмен сіздерге беріледі. Егер де жаңа пайдаланушы болсаңыз, дәл осы мүмкіндікті жіберіп алмай, тапсырыс беріңіз.